Қостанайдың облыстық өлкетану мұражайында да Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған көрме жасақталды. Мақсат көпшілікті ұлтымыздың ел болып ұйысу тарихымен таныстыру. Өмірін мемлекет мүддесіне арнаған тобыл өңірі тумаларының атын жаңғырту. Көрме тек мұражайда ғана емес, облыс аумағындағы білім ордаларына да апарып көрсетілуде. Қостанай Торғай өңірінде Шақшақ, Жәнібек, Тархан, Айтбай батыр тәрізді Қазақ хандығының нығаюына зор үлес қосқан тұлғалар аз емес. Сол Айтбай батырдың дулығасы көрмедегі құнды жәдігерлердің бірі. Оны 2011 жылы мұражайға ұрпақтары табыс еткен. Ауызша деректер бойынша Айтбай батыр 18-ші ғасырдың басында дүниеге келіп, айрықша жау жүректігімен жасынан көзге түсіпті. 17 жасында Айтбай батыр мынау Бөгенбаймен бірге Еділ қалмақтарына үлкен тойтарыс берген. Сол соғыстың барысында қазақ халқына кейін танымал болады Айтбай батыр. Осы кезден бастап батыр деген атағы беріледі 17 жасында. Осындай қызықты деректерге қанығып көне жәдігерлерді тамашалауға Шалғай елді мекен тұрғындарына да мүмкіндік туды. Мұражай қызметкерлері көшпелі көрме ұйымдастырып, облыстың бірнеше аудандарында болып қайтты. Біз алғашқы қазақ хандарының тек фото суреттерін ғана көрсетумен шектелмейміз. Олар жайлы құжаттар да бар. Тарихи тұлға жайлы сол нақты деректерге сүйене отырып әңгімелейміз. Әр азамат өз елінің тарихын білуге міндетті. Көшпелі көрмені ұйымдастырушылар тіпті түзеу мекемелеріне де барып, жазасын өтеушілерге арналған тарихи танымдық іс-шаралар өткізді. Сотталғандар арасында аталған іс-шаралардың маңызды өткізудің маңыздылығы өте зор. Олардың ең басты мақсаты олардың адамгершілік эстетикалық тәрбиесін нығайту және отаншылдығын күшейту болып табылады. Қазақ хандығының 550 жылдығын орай ел тарихын саралап, көпке насихаттауда мұражай қызметкерлері осылайша белсенділік танытып отыр. Олар халыққа тек қолды бар дүниені ұсынумен шектелмейді. Жергілікті өлкетанушылармен бірлесіп, тың дерек, жаңа жәдігерлер жинайды. Себебі тарихты терең тану үшін үздіксіз ізденіс қажет, дейді мұражай мамандары. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.